Қатардағы жауынгер Бимағамбет куәлік алуға келіп тұр. Қазақстан Республикасына қызмет етем. Бүгін 0325 әскери бөлімнің оқу жаттығу орталығының кіші байланыс мамандарына куәлік табыстау рәсімі өткізілді. Біздің кіші байланыс мамандарымыз радиорелейлік байланыс, орта қуатты радиостанциялар, команда штабтық машиналар мамандығы бойынша білім алды. Әрі қарай Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің басқа да әскери бөлімдеріне қызметтерін жалғастыруға жіберіледі. Біз бүгін кіші байланыс мамандық курсын сәтті аяқтап, куәлік алдық. Алған білімімізді қарулы күштер қатарында жоғары деңгейде көрсетуге дайынбыз. Мен қатарластарымды куәлік алумен шын жүректен құттықтаймын. Бұл куәлік әскери қызметте, азаматтық өмірде және жоғары оқу орындарына қажет екендігіне сенімдімін. Мен мерзімді әскери қызметімді аяқтап болған соң офицерлік оқу орнына түсемін деп шештім. Мам, пап, привет. Сегодня мы получили сертификаты. Теперь мы младшие специалисты связи, отправляясь для дальнейшего прохождения службы в десантно-штурмовые войска город Алмата.